Менің атым Мұратхан Нұрхат. Мен 25-ші мектептің түлегімін. Және де жақында ЕНТ-ға кіріп 124 балл жинадым. Таңдау пәндерін физика және математика. Осы талапкердің мұғалімдеріне алғысым шексіз. Мен Орынбекова Эльдана, номер 28 IT мектеп-лицейінің түлегімін. Талапкер білім орталығына 2020-2021 жылдар аралығына қатыстым және ЕНТ-дан математикадан жоғарғы балл алып, ортақ балым 108 балл жинадым. Сол үшін де осы орталықтың мұғалімдеріне айтатын алғысым шексіз. Мен Дәулет Кілдиев Еркелан, номер 28-ші IT мектеп-лицейінің түлегімін. Таңдау пәндерім физика-математика. Осы талапкер білім орталығының арқасында 118 балл алдым. Оны алуға осы талапкердегі мұғалімдердің көп үлес қосты. Сол үшін үлкен рахмет айтамын. Осында келіп, ұбт-ға дайындалсыңдар, өкінбейсіңдер. Себебі дәл осы орталықтың арқасында көптеген жетістіктерге жеттім. Алдағы түлектерге тілейтінім тек қана сәттілік, өздерің қалаған балл алып, оқу орындарыңа түсіп кетулеріңе тілектеспін. Менің атым Айша. Мен талапкер білім беру орталығында бір жыл бойы оқыдым. Және ОБТ-дан физика-математика пәндері бойынша ең соңғы көрсеткішім 102 балл болды. Талапкер білім беру орталығында физика-математика пәні бойынша ең жоғары көрсеткіштер және сапалы білім. Мен Манап Бағдана, талапкерге сентябрьда келген болатынмын. Мен келген кезде ойлапатым, что мен осылай достижения жетемін деп, то есть балым осынша көп болады, ну көп емес, нормальный болады деп. Иногда андай моменттер болады, когда прям не успеваешь, там бүкілі көп болып кетеді и срываешься, короче, арасында жылап алған моменттер де болады. Там были сложности, но мен ағайларға, апайларға рахмет айтамын за то, что осылай балымды көтеруге көмектескеніне. Иногда болды, когда біз школда офлайн оқыған кезде, там таң атпастан школға барасың, после обеда сразу келесің, там целый день осында жүресің, как второй дом уже, андай кеткін келмейді талапкерден. Ағайдың айтқанын тыңдаңдар, вот ағайдың айтқанын істесеңдер, вот аласыңдар больше. Ну там ағайдың айтқанын істемей кеткендер болды, из-за этого там, наверное, қатты көп алмадым. Но мен өзім балыма ризамын. Еще Сая Пайға рахмет айтқым келеді. Прям мощный. Қанат ағайға тоже рахмет. Всегда андай сабақты көңілді, андай түсінікті қылдырып өтеді. Вот. Рысбек ағай да прям күшті ағай. Так что ағайдың айтқанын тыңдаңдар. Удачи. Менің атым Мирас, мен 2020-2021 оқу жылының түлегімін. Талапкер білім беру орталығына 42 айынан бастап қатысып жүрмін. Бізде бірінші сынақ 2 айдан кейін болды. Ол сынақтан мен ең алғаш 58 балл алдым. Айтып кеткенде, мен талапкер келердің алдында математика және физика пәндерінен менің білім деңгейім төменде болды. 58 балл алған соң жұмыс істеу керек екенін түсіндім. 2 ай бойы біз математиканың сабақтарын өттік, формула жаттадық, физикадан да сабақ өтіп, формула жаттап күнделікті практика жасап үйрендік. 90 айында бізде талапкерде екінші сынақ болды, мен одан 85 балл алдым. Өте қуандым, себебі 58 балдан 85 баллға 2 айда аттап кеттім. Бір айдан кейін бізде 11-ші сыныптарда қаңтар ОБТ-сы болды. Мен ол ОБТ-дан 95 балл алдым, математикадан 30 балл алдым. Тобымдағы және сыныптағы ең жоғары көрсеткіштердің бірі менде болды. Қаңтар ОБТ-сынан кейін бізде математика курстары соңына таяп қалды. Біз толықтай нұсқаға көштік. Наурыз айындағы пробныйдан тапсырып, мен одан тағы да 95 балл алдым. Енді бұл 95, яғни прогресс жоқ болған соң, мен өзімді өзім психикалық түрден үйрете бастадым. Яғни өте қатты талпыныс, өте қатты шыдамдылық пайда болды. Осы наурыз ОБТ-сынан кейін келесі менде нағыз ұбыты болды, ол мамырдың 21-і болды. Мен одан 115 балл алдым, сыныбымдағы ең жоғары көрсеткіш менде болды. Математикадан 36 балл, физикадан 32 балл алдым. Сіздер ұбыты тапсырасыздар, мен сіздерге тек қана тілейтін сәттілік және ең бастысы шыдау керек, ең бастысы шыдамдық, төзімділік, соңына дейін бару керек, ешқашан қолды сермеп тастай салмау керек. 11 жыл бойы мектеп қабырғасында болған және осы соңғы 1 жыл бойы талапкерде оқып шыққан білімді анықтайтын соңғы сынақтан үлкен жеміс көре аласыз.
Оған тек қана өз-өзіне деген сенімділік керек, үлкен табандылық, шыдамдылық және төзімділік керек.